Бас ауруынан қалай 10 минутта құтылуға болады? Видеоны соңына дейін қараңыз. Видеода нақты әдістер айтылады. Құрметті бауырлар, осы денсаулық үшін каналының 95% тіркелмей көреді екен. Ал қалған 5% тек тіркеліп көреді. Сондықтан да каналыма тіркеліп лайк басып және бас ауыратын емін таба алмай жүрген достарыңызбен бөлісе жүріңіз. Бұл ақпараттар кітаптан алынған. Ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде деген кітаптан алынған. Бірінші, лимон қабығын ашып аласыз да, кәдімгі лимонды ашып аласыз. Ылғал жағымен самайыңызға 5-10 минуттай басып қоясыз. Сол жердің еті қызарады да бастың ауырғаны тарай бастайды. Екінші, маңдайыңызға, самайыңызға, не болмаса желкеңізге сирен гүлінің жапырағын аласыз да басасыз. Келесі үшінші әдіс, горчицаны желкеңізге және аяқ бұлшықеттеріне бір мезгілде қойып 15-20 минут ұстайсыз. Горчицаны алғаннан кейін мойныңызға массаж жасаңыз. Төртінші әдіс, ваннаға ыстық су құйып, оған 3-4 қасық горчица араластырып, аяғыңызды қыздырасыз. Бұл кезде маңдайыңызға салқын грелка қойып қойған жөн. Бесінші әдіс, ол маңдайыңызға, самайыңызға немесе желкеңізге ақ капустаның жапырағын басу қажет. Сол кезде сіздің басыңыз ауырғаны басылады. Осындай қарапайым әдісті үй жағдайында жасау өте оңай. Ақпарат пайдалы болды деп ойласаңыз, комментарияға өз ойыңызды жазып кетіңіз. Сіз қандай әдіс білесіз тағы бас ауыру туралы, соны комментарияға жаза кетіңіз. Денсаулықтарыңыз мықты болсын, қазақ елі аман болсын, сау болыңыз. Келесі видеода кездескенше бауырлар.